Маңғыстау облысында прокурорлар 3000-нан аса мүмкіндігі шектеулі жанның құқығын қорғады. Олардың 600-ге жуығы бала. Құзырлы орган қызметкерлерінің айтуынша, мүгедектігі бар тұрғындардың оңалту және сауықтыру шараларынан шет қалған. Сондай кейбіріне әлеуметтік қызмет көрсететін жеке көмекші тағайындалмаған. Анықталған деректер бойынша кінәлі тұлғаларға сөгіс жарияланды. 3258 осы санаттағы тұлғалардың оңалтудың жеке бағдарламасымен қамтамасыз етілмеген анықталды. Осы бойынша тиісті прокурорлық қадағалау актісі енгізіліп, көрсетілген тұлғалар осы оңалту бағдарламасымен барлығы толықтай қамтамасыз етілді, яғни олардың конституциялық құқықтары қорғалды, жауапты тұлғалары тәртіптік жауапкершілікке тартылды.